Танымал жоғарғы оқу орындарындағы оқу бағасы сарапшылардың пікірінше кешегі үш талапкердің екеуі ақылы негізде оқиды. Өңірлерде жоғары оқу орындарында оқу құны мегаполистерге қарағанда айтарлықтай төмен. Болашақ оқытушылар мен әлеуметтанушылар үшін баға 600 мың теңге шегінде ауытқиды. Инженерге және айтишникке түсуді жоспарлап отырғандар үшін шамамен 800 мың оқу ақысы қажет. Сарапшылардың айтуынша кейбір қазақстандық университеттер бағаны шетелдік оқу орындарынан қалыс қалдырмайды. Екен қымбатты жоғары оқу орны Назарбаев университеті онда гуманитарлық мамандық алу үшін жыл сайын 7 миллион теңгеден астам қаражат төлеу қажет. Инженерлік немесе IT кәсіпті оқыту 9 миллион ақылы оқыту бағасы бойынша екінші орында Қазақстан менеджмент, экономика және болжау институты еленді. Мұнда төлемнің жалпы сомасы жабық академиялық кредиттер санына байланысты. Барлық міндетті заттарды ескере отырып, бір жылда шамамен 4 миллион теңге төлеу қажет. Ең қымбат 3 топ 3-ке несие жүйесі де жұмыс істейтін Қазақстан Британ университеті кірді. Оқу жылы шамамен 2,5 миллион теңгені құрайды. Энергетиктерге 33 бірлік арнайы техника берілді. Қырғызстан билігі энергетика министрлігіне автомобильдер мен экскаваторлар сатып алды. Министрлер кабинетінің басшысы Ақылбек Жапаров ведомство қызметкерлеріне автокөліктердің кілттерін табыс етті. Жалпы сомасы 86 миллион сомаға 33 бірлік арнайы техника сатып алынды. Ақылбек Жапаров қазір мемлекет энергетика саласын дамытуға көп көңіл бөлетінін атап өтті. Шағын гидроэлектростанциялар салынуда. Ірі Комбаратинск гидроэлектростанциясы 1, сондай-ақ жел және күн станцияларының құрылысы басталды. Ақылбек Жапаров сондай-ақ энергетика саласын инвестициялауға халықаралық қаржы институттары жоғары қызығушылық танытып отырғанын атап өтті. Ресей қалаларында зейнеткерлерді алдаған алаяқтар тобы ұсталды. 9 алаяқтан тұратын қылмыстық топты Мәскеу полицейлері басқа аймақтардан келген Ресей Федерациясының қауіпсіздік қызметкерлерімен бірге ұстады. Алаяқтар зейнеткерлерді алдады. Қарттарды бірнеше ірі несие алуға және аталған шоттарға ақша аударуға шақырған. Осыдан кейін олардың жақындарына қауіп төніп тұрғаны туралы хабарланады. Бұған жол бермеу үшін аймақты тастап туыстарымен байланысқа түспеу керек болды. Осы уақытта алаяқтар қарт отбасы мүшелерінің ұрланғанына сендіріп туыстарынан ақша талап етті. Бүгінгі таңда қылмыстың 7 эпизод белгілі. Жалпы шығын 2 миллион рубльден асады. Филиппиндіктер құрғақшылықтан зардап шегеді. Қатты құрғақшылық 3,5 миллионнан астам адамға әсер етті. Аптап ыстық 17 аймақтың 14-і сондай-ақ бүкіл ел бойынша 5 мың ауылға әсер етті. Көптеген ата-ана фермаларда көмектесу үшін балаларды мектепке алып кетуге мәжбүр. Ауа райының қолайсыздығы судың жетіспеушілігін және егіннің күрт төмендеуін тудырды. Кейбір аймақтарда ауа температурасы 40 градусқа дейін көтерілді. Фермерлер ұзаққа созылған құрғақшылыққа байланысты көкөністердің, жемістердің және дәнді дақылдардың жартысын жинай алмайды деп қорқады. Біріккен ұлттар ұйымы сарапшылары қаржылық шығынды 1,5 миллион доллардан астам деп бағалады.